Тәуелдік жалғау, притяжательное окончание. Бірінші сабақ. Есімдіктері: менің, сенің, сіздің, оның. Менің — мой, моя, мое. Имеет окончание с твердым гласным «м», с мягким гласным «м» и согласное «м». Мысалы, менің сатушым, қалам, әкем, досым, ісім. Сенің — твой, твоя, твое. Имеет окончание «ың», «ің» и «ың». Мысалы, например, сенің сатушың, қалаң, әкең, досың, ісің. Сау болыңыздар.